Атырауда ахвал әлі де тұрақтала қойған жоқ. Бүгін жайықтың су деңгейі 27 сантиметрге дейін көтерілді. Қазір қалаға қарасты бірнеше елді мекенге қауіп төніп тұр. Ал жергілікті билік тасқынға тосқын болар бар амалды қолдануда. Аймақтағы соңғы ахвалды әріптесім айтады. Аймақта тасқынға қарсы шаралар қарқынды жүріп жатыр. Қазір қауіпті деп танылған Бесікті, Алмалы, Береке ауылдық округтерінде құм төсеу мен бөгеттерді нығайту жұмыстары жүруде. Өткен тәулікте Жайық өзенінде Атырау қаласындағы гидропостар 21 сантиметрге көтерілген белгілі болып жатыр. Сонымен қатар жалпы Жайықтың үстіндегі гидропостардың өздері де су деңгейінің өсіп келе жатқандығын көрсетеді. Соған байланысты өңірде Жайық жағаларын бекіту жұмыстары қарқынды жүзеге асуда. Қазіргі таңда өздеріңіз білетіндей Атырау қаласын қорғауға бағытталған жұмыстар бойынша қала аймағындағы жайықтың жағалары 105 километр нүктелеріне бөлініп, тиісті мекемелер мен кәсіпорындар мемлекеттік мекемелерге бөлініп, жаға бекіту жұмыстары бір аптаға жуық уақытта қарқынды жүзеге асуда. Бүгін Атырауға еліміздің бас мүфтиі келіп, халыққа қолдау көрсетті. Сонымен қатар зекет және қайырымдылық қорының ұйымдастыруымен Астанадан 4 жүк көлігімен көмекте келді. Жалпы салмағы 114 тонна болатын гуманитарлық жүк Жылой ауданына жөнелтілді. Осындай мінекей елімізге жақсылық жасап жатырмыз ғой. Дәл осындай жақсылықты Құдай бізге нәсіп етеді. Сондықтан құрметті Атырау жұрты, біз сіздермен біргеміз. Сол үшін келдік алдарыңызға. Қазір біз осы кездесуден кейін Жолайға кетіп бара жатырмыз. Ол жаққа да барып халықпен кездесеміз. Бір болайық, бірлік болған жерде тірлік болады деп қазақ айтады. Әрекет жасауымыз керек. Сонда ісіміздің берекесі болады. Сіздерге Алла жарым болсын. Ал бүгін осыдан бір күн бұрын жоғалған Жылой ауданының тұрғынын полицейлер дронның көмегімен тапты. 49 жастағы ер адам Қарағай ауылынан Құлсары қаласына қайықпен шығып, бір тәуліктен бері хабарсыз кеткен. Қазіргі уақытта табылған азаматтың жағдайы бір қалыпты, ол туысқандарымен қауышты. Жұлдыз Қайратқызы, Нұрбек Шайден, Жібек жолы, Атырау облысынан.